Өңірде 64 балық шаруашылығы су айдына әлі күнге бос тұр. Бұлар жыл соңына дейін бекітіліп береді дегенге де сену қиын. Жол картасының орындалуы бойынша талдау жүргізілмеген. Субсидияның игерілуі де көңіл көрсетпейді. Нақты жоспар ұсыныс жоқ. Бұл кезекті жиындағы аймақ басшысының айтқан сыны. Сонымен қатар кеңесте балық шаруашылығын дамыту, күл-қоқысты жинақтау, сұрыптау және өңдеу мәселелері талқыланды. Жыл басынан бергі атқарылған жұмыстар қатаң сынға ілікті. Үш ай болып сабаққа жұмыс істен келдім. Бейбір рахат жүріп. Қандай жауап ол? Қазірден бастап жұмыс істеуіміз керек деген. Қазірден бастап емес, бұл жұмыс уже 2 жыл бұрын басталып кеткен. Аймақта балық шаруашылығын дамыту өңірлік бағдарламасына сәйкес 2025 жылы тауарлы балық аулау көлемін 3000 тоннаға, 2030 жылы 8000 тоннаға жеткізу көзделген. Бірақ жұмыс көңіл көншітпейтін көрінеді. Себебі күні бүгінге дейін Сарсу, Талас, Мойынқұмы аудандарында инвестициялық жоба жоқ. Өз баяндамасында Айбар Әділбахов осылай деді. Осы кәсіпкердің жерінің нысаналы мақсатын, балық шаруашылығы мақсатын ауыстыру жұмыстары 3 айдан асты әлі ауыспай отыр. Мойынқұм, Сарсу, Талас аудандарында балық шаруашылығын дамыту мәселесі толық алынбай тұрғаны байқалады. Бұл аудандарда бірде бір жоба жоқ. Сонымен қатар Шу, Қарауысқұл, Жуалы, Мерк аудандарында да бұл жұмыстар баяу жүргізілуде. Бас қосуда аймақ басшысы күн тәртібінде екінші мәселе ретінде қаралған қоқыстарды шығару, өңдеу жұмыстарын да сынға алды. Мәселен, биыл 27 шілдеде 35 кездейсоқ қоқыс орны анықталып, ол үйінділерді жою кестесі бекітіліп, аудандарға жіберілген. Бірақ аудан ауыл әкімдері қалай жұмыс жасауда, басқарма бұған не дейді? Экология кодексінің тармақтарына сәйкес бұл жұмыстардың бәрін жергілікті атқарушы орган, яғни аудандар өздері жасайтын болады. Іс-шаралар аналар партиясы сайлауалды бағдарламасында көзделген кандидаттарды алу, сұрыптау мәселелерін алу бәрі сол көзделген. Екі мәселе бойынша атқарылған жұмыстарға қанағаттанбаған Нұржан Нұржігіті бұл тақырыптардың бір аптадан соң қайта қаралатындығын баса айтты. Табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы басшысына қатаң сөгіс берді. Бекітілген жоспар орындалмай тұр, егер біз өзімізге жұмыс істесек. Келесі аптада екі сұрақ қайтадан қараймыз. Нұржан Сергеевич басқармамен жақсы дайындалды. И басшысы болу керек. Басшы. Бірінші басшы өзі баяндау керек. Ардақ Сапибулла, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.